Едарын жүйесінің проект менеджерімін. Бүгінгі біздің оқыту сабағымыз Едарын жүйесіндегі жаңартулар мен толықтырулар жайында болады. Ең бірінші профиль бөліміндегі толықтырулар бойынша бастап өтейік. Профиль бөлімінде бізде жеке кабинет пайдаланушысы жайлы ақпараттар, яғни мәліметтер, тегі, аты сияқты мәліметтер бұрыннан бар болатын. Қазір тағы да толықтырулар, ол азаматтығы туралы мәліметтер қосылды. Осы жерде тізімнен таңдап қоюға болады. Ұлты, білімі, білім белгісі, академиялық дәрежесі, еңбек мансабы және санатын көрсетуге болады, қандай санаты бар екенін. Бұл ақпарат бізге білім басқармасына, білім бөлімдеріне есеп ретінде мұғалімдер жайлы ақпарат беру үшін қажет. Егер мұғалім, микрофондарыңызды өшірсеңіздер, егер мұғалімдер қандай да бір біліктілік арттыру курстарын өткен болса, оны біз біліктілікті арттыру курстары деген жерде қоса аламыз. Яғни ол үшін біліктілікті қосу батырмасын басамыз. Ашылған модалды терезеде курстың қай жерде өткені туралы мәліметтер, оқыту бағдарламасы туралы мәліметтер, пән, нысаны, оқыту тілі, курстың ұзақтығы, курстың басталу күні, аяқталу күні жайлы мәліметтер толтырып сақтаймыз. Сақтаған кезде енгізілген мәліметтер осы жерде кесте ретінде сақталатын болады. Егер қандай да бір мәліметтер дұрыс емес енгізілген болса, оны өзгерту арқылы, яғни өзгертіп, дұрыс түзетулер енгізіп сақтауға болады. Немесе мүлдем қате болған жағдайда өшіріп тастауға болады. Келесі бөлім бізде ұйым бөлімінде оқу жылы блогы қосылды. Оқу жылы блогында біз оқу жылдар арасында, яғни ауыса аламыз. 2023-2024 оқу жылы, 2022-2023 оқу жылдары аралығында ауысу мүмкіндігі бар. Сондай-ақ осы жерде оқу жылының кезеңін көрсету керекпіз. Оқу жылының басталу кезеңі әдетте өтінім қабылдай бастаған уақытты көрсетіледі. Сондай-ақ тағы 90-дардың кезеңін көрсетуге мүмкіндік қосылды. Яғни әр мекемеде 90-дар кезеңі әртүрлі болса, әр мекеме өздері 90-ның басталу және аяқталу кезеңін қоя алады. Бұл бәрі бізде ұйым бөлімінде. Өзіңіз толықтыруларды енгізгеннен кейін сақтау батырмасын басып сақтаймыз. Оқу жылы блогы не себептен қосылды? Оқу жылы блогы арқылы, яғни біздің жүйеміздің дұрыс жұмыс жасауына бұл әсерін тигізеді. Яғни былтырғы оқу жылы мен биылғы оқу жылының бөлінуі, сондай-ақ журнал бойынша толтырулар 2022-2023 жылды, яғни біз архивке жібереді, яғни осы көрсетілген кезеңге кірмейтін период уже бізде архивке кетеді. Сондай-ақ оқыту процесі бәрі осы журнал, оқу жылын дұрыс кезеңін белгілеу керек. Сонда ол жүйеде дұрыс көрсетілетін болады. Келесі бөлім бізде қабылдау бөлімі. Өткен жолы біз көпбейінді мекемелер бойынша қабылдау туралы оқыту сабағын өткізген боламыз. Кішігірім қайталап жіберсек, кімде егер үйірмелер болатын болса, олар қабылдау бөлімінде үйірмелерді, яғни осы редакциялау батырмасын басады. Бұл жерде біз көре аламыз оқу жылының бөлінген, яғни 2023-2024 оқу жылы және 2022-2023 оқу жылы. Яғни жаңа оқу жылында бізде осында топтар болмайды, біз жаңадан топтар қосу керекпіз. Яғни қандай да бір үйірмеде неше топ болады, топ атауын жазамыз. Сосын қабылдау ашық немесе жабық бүкіл баптауларды, яғни толтырамыз. Жасын, құнын көрсетуге болады, мысалға. Сосын жалпы орын саны, неше бала қабылдауға дайын, соны көрсетіп, неше топ қосу керек, соны топты қосу батырмасы арқылы 3-4 одан да көп топтар қоса беруге болады және сақтаймыз. Бірінші, яғни біз жаңа оқу жылында топтарды ашамыз.
сосын барып былтырғы оқу жылына өтеміз, яғни 22-23. Яғни 2022-23 жылға өтеміз. Осы бір топта сіздерде оқудан шығатын балалар болса, оқудан шығару батырмасын басамыз. Сізде осындай модалды терезе ашылады. Осы жерде оқудан шығару себебін көрсетеміз. Ол бұйрық бойынша шығарды ма, қате толтыру барысында ма, әлде оқуды бітіріп шыққан бала ма? Соны белгілейміз. Оқудан шығару күнін көрсетеміз, мысалға, және бұйрық нөмірін көрсетеміз. Оқудан шығару батырмасын басамыз. Оқудан шығарған бала осы әрекетті жасау арқылы біз оқудан шығара аламыз. Егер келесі оқу жылына ауыстыратын болсақ, онда ауыстыру батырмасын басамыз. Бізде бұл жерде тағы да жаңа оқудан шығарылған балалардың мәртебесі көрсетіліп тұрады, және осы топқа тіркелген балалар мәртебесі көрсетіліп тұрады. Тіркелген балаларды, яғни біз жаңа оқу жылында жаңа ашқан топтарымыз көрсетіледі, сол қажетті топты таңдаймыз, қажетті топты көрсетіп, сосын ауыстыру батырмасын басамыз. Сол кезде бұл балалар жаңа оқу жылына уже автоматты түрде көшті. Яғни жаңадан біздің ашқан тобымыз жаңа оқу жылында. Тест 2 тобын аштық. Осы жерге жаңа ауыстырған 2 баланы жаңа жылға ауыстырдық. Сол балалар осында келіп тіркелді. Осылайша жаңа оқу жылына ауыстыру процесі көп бейінді мекемелерде жүзеге асырылады. Келесі, біз мамандықтар бойынша, яғни бейінді мекемелер жаңа оқу жылына қалай ауыстырады, соны қарастырып өтейік. Мысалға, бейінді мекемелерде мамандықтар бөліміне ауысамыз. Қажетті мамандықты таңдаймыз. Мысалы, гитара мамандығы бойынша біз келесі оқу жылына ауысуымыз керек. Ол үшін әрекеттер блогында, яғни өзгертуді басамыз. Осы жерде бізде дәл көп бейінді мекемедегідей ауыстыру және оқудан шығару батырмалары бар. Оқудан шығару батырмасын бассақ, бұл жерде бізде таңдау мүмкіндігі бар, яғни осы жылы 8 бала тіркеліп тұр. Былтырғы оқу жылынан тіркелген бала саны 8 еді. Қажеттісін таңдаймыз. Мысалға, осы 2 баланы біз оқудан шығару керекпіз. Олардың қай сыныпта, қазір қай сыныпта екенін көрсетеміз. Мысалы, 3-ші сынып оқып жүріп шығып жатыр, немесе 5-ші. Әр балаға жеке сыныптарын көрсетесіз, себептерін көрсетесіз, приказбен, немесе басқа да себеп болса, себебін таңдайсыз, күнін белгілейсіз, қай күні и приказ номерін, мысалға. Күні и приказ номерін көрсетесіз, бұйрық номерін көрсетіп, оқудан шығару батырмасын басамыз. Сол кезде бізде оқудан шығарылған балалардың тізімі осы жерде көрсетіледі, оқудан шығарылған балалар деп. Егер келесі оқу жылына ауысатын балалар болса, оны ауыстыру батырмасын басамыз. Бізде тағы да осындай модалды терезе ашылады. Осы жерде біз келесі сыныбын көрсету керекпіз. Әр оқушының, яғни бізде мамандықтарда әртүрлі сыныпта оқитын балалар болуы мүмкін. Сол әр баланың сыныбын көрсетеміз. Мысалы, бала 3-ші класс, 5, өздеріңіздің құжаттарға қарап, қай бала қай классқа көшіп жатыр, соны көрсетесіздер, приказ номерларын енгізесіздер, мысалға. Ауыстыру батырмасын басамыз. Енді бұл ауысқан балаларды, мысалы, картотекаға кіретін болсақ, картотекада қарайтын болсақ, оқушылар картотекасында осы баланы қарайтын болсақ, қазір бұл баланың карточкасында қай сыныпта оқитыны көрсетілетін болады. Мысалға, жаңағы гитара мамандығындағы баланы біз ауыстырдық, гитара мамандығы 3-ші класс.
тіркелген, яғни 3-ші сыныпқа ауыстырылды деп өстіп карточкасында көрсетіп тұрады. Жалпы мамандықтар бойынша келесі оқу жылына ауыстыру осылай жүзеге асырылады. Келесі бөлім бізде оқу процесі бөлімі. Бұл жерде мамандықтар бөлімі бар. Бұл жалпы ақпараттық бөлім. Сосын бізге қажетті ол топтар бөлімі және жүктеме бөлімі. Топтар бөлімінде бізде оқу жылдары аралығында ауысу мүмкіндігі қосылған. Яғни былтырғы оқу жылының топтарының бәрі 2022-2023 оқу жылы бөліміне ауыссақ, осы жерде архив ретінде былтырғы бүкіл құрылған топтардың бәрі сақталып тұрады. Былтырғы оқу жылындағы топтарды ашып көруге болады, ішіндегі балалардың тізімін қарауға, егер қажет болған жағдайда жоюға немесе ауыстыруға мүмкіндік қарастырылған. Негізінен былтырғы оқу жылында әдетте ол архив ретінде қалдырылған, ол жақта ешқандай өзгертулер енгізілмейді, бұл тек архив ретінде сақталып тұрады. Бізге қажетті бөлім ол 2023-2024 оқу жылы. Бұл жерде сіздерде бос болады, жаңадан сіздерге топтарды құру керек. Яғни бұл жерде қатты өзгерістер жоқ, дәл былтырғыдай топты қосу батырмасы арқылы топтарды қосасыз, яғни осындай модалды терезе ашылады, осы жерде біз топ қосамыз. Мысалға, вокал сыныбы параллель көрсетсеңіздер болады, ол өздеріңіздің қарастыруларыңызға байланысты. Жазу керек болса, жазсаңыздар болады, жазбай өткізіп жіберсеңіз де болады. Мысалы, жаңадан біз қосқан топ, ол вокал сыныбы. Топты ашқаннан кейін, бұл жерде біз тек қана атауын жазып, топты құрдық. Енді осы топтың ішіне, яғни атын басу арқылы біз топты ашамыз. Сөйтіп, осы жерде оқушыларды қосу керекпіз. Мысалы, вокал сыныбында сіздерде қандай оқушылар болу қажет. Сізде картотекадағы бүкіл балалардың тізімі шығады, сол балалардың тізімінен сіздер қажетті балаларды қосып, топтың ішіне балаларды қосасыздар. Қажетті балаларды таңдап, қосқаннан кейін оқыту кезеңін міндетті түрде көрсету керек. Мысалы, бейінді мекемелерде бізде 1-ші қыркүйектен бастап 31-ші мамырға дейін оқу болады. Оқыту кезеңін көрсетеміз және сақтаймыз. Вокал сыныбында бізде қосқан балалардың бәрінің саны, неше бала қостық, солар тізімде көрсетіледі, оқыту кезеңі көрсетіледі. Сондай-ақ бізде жаңадан әрекеттер қосылды. Бұрын бізде бір топтан балалар кететін болса емес, ауысатын болса, топтан топқа ауысу мүмкіндігі болмайтын. Біз оларды бір топтан отчислять етіп, келесі топқа қосатынбыз. Қазір бізде осы жерде функционал қосылды, яғни бір топтан келесі топқа ауыстыру мүмкіндігі бар. Мысалға, бір топтың балалардың мектептегі расписаниесі өзгерді да, бір топқа келе алмайды, түстен кейінгі топқа ауыстыру керек болса, мысалға сіздер осы топтан келесі топқа жеңіл ауыстыра аласыздар. Яғни мына жерде қажетті топты таңдайсыздар. Бұл жерде сіздердің осы қосылған топтардың тізімі шығып тұрады. Қажетті топты таңдап, ауыстыру күнін көрсетеміз. Қай күннен бастап ауысты, мысалға 20-шы қыркүйектен қажетті күнді көрсетесіз, қазан болсын, и приказ номерін жазасыз. Оқыту кезеңі, яғни 20-шы қазанның. Оқыту кезеңін көрсетіп сақтайсыздар. Сол кезде осы бала басқа қажетті топқа ауысты. Егер қате ауыстыру болған жағдайда, осы әрекеттер бөліміндегі қосу батырмасын қосу арқылы біз осы баланы қайта осы топқа қоса аламыз. Қайтадан орнына келді. Осылайша бізде топтар бөлімінде, яғни топты құрамыз, балаларды қосамыз және балаларды топтан топқа ауыстыру мүмкіндіктері бар. Соны қарастырады. Келесі бөлім бізде жүктеме бөлімі.
топтарды құрып болғаннан кейін топпен оқыту болса, яғни сіз құрылған топтарыңызға уже тағайындау қоса аласыздар. Бірінші топты құрып аламыз, содан кейін барып тағайындау жасаймыз. Ол үшін мен топпен құру, яғни бұл жерде де 2023-24, 22-23 оқу жылдары белгіленген. Бұл жерде ауысу мүмкіндігі бар. 22-23 жылға ауысаңыз, сіздерге былтырғы оқу жылындағы тағайындаулардың бәрі көрсетіледі. Бұл жерде қарау мүмкіндігі бар. Кез келген былтырғы тағайындауларды көре аласыздар. Бұл да архив ретінде сақталады. Сіздер биылғы оқу жылында, яғни 23-24 оқу жылында жұмыс жасайсыздар. Бұл жерде тағайындауды қосу үшін, мысалға, жаңа құрған тобымызға тағайындау қосып, мысал ретінде қарастырып өтейік. Ол үшін тағайындау қосу батырмасын басамыз. Қажетті дисциплинаны таңдаймыз, мысалға, мұғалімді тізімнен. Бұл жерде сізде қызметкерлер бөліміндегі бүкіл мұғалімдер тізімі шығады. Осы жерден қажетті мұғалімді таңдаймыз. Сіздің биылғы оқу жылына қосылған топтардың бәрі көрсетіледі. Осы жерде топты таңдаймыз, оқыту тілін, сосын тағайындау кезеңін міндетті түрде көрсетеміз. Оқу жылын көрсетеміз, сосын міндетті түрде оқу күндерін көрсетуіміз қажет. Мысалға, осы топта сабақтар дүйсенбі күні болады делік. Егер 2 сабақ болса, 2 сабақ қосуға мүмкіндігі бар. Сосын жұма күні делік. Өстіп, осылайша біз тағайындау қосамыз. Жаңа қосылған тағайындауды біз аша аламыз, яғни аккордеон мұғалімді таңдаймыз, тағайындауды ашамыз. Осы жерде бізде жаңа қосылған тағайындаудың бәрі көрсетіліп тұр. Яғни дүйсенбі, жұма күні деп біз оқыту күндерін көрсеттік, балалар тізімі. Және де егер де концертмейстер қосу керек болса, яғни концертмейстер қосу батырмасын басамыз. Бұл жерде сіздерде қызметкерлер бөлімінде концертмейстер рөлі бар мұғалімдердің тізімі шығады. Концертмейстерлердің тізімі. Қажетті концертмейстерді таңдайсыздар. Тағайындау кезеңін көрсетеміз міндетті түрде. Сосын қосу батырмасын басамыз. Содан кейін осы қосылған кісіге, осы тағайындауды қосқаннан кейін, мысалы, осы кісілерге журналда осы топ бойынша уже қолжетімді болады. Ол кісілер журналын толтыруға кірісуге болады. Және де концертмейстерге өзінің журналы ашылады. Осылайша біз топпен оқытуға тағайындау қосуды қарастырдық. Келесі бізде жеке оқыту бойынша тағайындау қосу. Жеке оқыту бөліміне ауысамыз. Бұл жерде тағайындау қосу батырмасын басамыз. Дисциплинаны таңдаймыз, мысалға, мұғалімді таңдаймыз. Оқушылар, картотекадан барлық оқушылар тізімі шығады. Қажетті, мысалға, общий фортепианоға бізде кім барады, солардың тізімін барлығын бірден таңдап, тізімнен. Қажетті оқушылар санын, бұл яғни жеке оқыту, индивидуальный. Осы жерде балалардың тізімін таңдаймыз, оқыту тілін көрсетеміз, тағайындау кезеңі. Және сақтаймыз. Жеке оқытуда біз әр балаға жеке, яғни әр баланың оқу күндері әртүрлі болғандықтан біз оны уже тағайындау жасалғаннан кейін әр баланың тағайындауына кіріп қосуымызға болады. Яғни осы жерде, мысалы, осы оқушыда 10-нан 10-40-қа дейін болады, мысалға. И жұма күні, мысалға, 15:00-ден 15:45-ке дейін. Осылайша қосқан кезде, бұл кісіде жаңа қосқан оқу күні, жеке оқыту, индивидуальный оқытуда әр балаға жеке-жеке біз өзгерту арқылы расписаниені қоса аламыз. Осылайша бізде жүктеме бөлімінде тағайындаулар қосылу процесін қарастырып өттік.
Осы бойынша сіздерде сұрақтарыңыз бар ма тағайындау қосу жайлы? Онда келесі бөлім біз журнал бөліміне көшейік. Журнал бөлімінде бізде журналды жүктеу бөлімі қосылды. Журналды жүктеу бөлімінде біз журналды былтырғы оқу жылындағы журналдарды жүктеп алу мүмкіндігі бар. Бұл жерде бізде 5 журнал түрі көрсетілген, яғни жеке оқыту журналы, топпен оқыту журналы, концертмейстер журналы, сынып журнал және үйірме журналы болып 5 түрге бөлінеді. Әр мекеме өздеріне қажетті журнал түрін таңдап, өздерінің журналдарын жүктеп алу мүмкіндігі бар. Мысалға, жеке оқыту журналын қарастырып өтейік. Жеке оқыту журналын жүктеу үшін осы журнал түрін таңдайсыздар, оқу жылын таңдайсыздар, иә. Сосын қай мұғалімнің журналын бізге жүктеу керек. Сол мұғалімді таңдайсыздар. Осы мұғалімге қандай тағайындау бар, сол бізде ашылады. Яғни, содан кейін бұл компоненттер, қандай компоненттер сіздерге керек, яғни титульный лист, расписание, журнал. Сосын журналды басқан кезде бізде осы жеке оқыту бойынша осы мұғалімде неше бала бар, сол бала тізімі шығады. Соларды белгілей отырып, мысалға бәрі керек болса, бәрін белгілейсіздер. Сосын 90 бойынша бөлек 90 бойынша жүктеп алуға болады, және де барлық оқу жылына жүктеп алуға болады. Таңдайсыздар кезеңді, содан кейін батырманы басамыз. Журналды жүктеу, оқу жылы, оқушыларды таңдаймыз. Кең ақаулықтар болып тұр. Жалпы жүктеу процесі осылай жүргізіледі. Яғни оқу жылын таңдайсыздар, мұғалімді таңдайсыздар, мамандық түрін таңдайсыздар және қандай кезең, қандай компоненттер керек сізге, сосын кезеңді таңдап жүктеп алу мүмкіндігі бар. Топпен оқуда дәл солай, яғни бірінші оқу жылдарын таңдаймыз, мұғалімді, қай мұғалімнің журналы керек, қандай дисциплина бойынша, топтық журналда, қандай компоненттер сіздерге керек, таңдайсыздар, оқу жылын таңдайсыздар, сосын журналды жүктеп аласыздар. Қазір уақытша ақау болып тұр, сол себептен жүктеуді толық көрсете алмай тұрмыз. Осы жоғарыда айтылған бөлімдер бойынша сіздерде сұрақтарыңыз болса, қоюларыңызға болады. Сосын журнал бөліміне көшеміз. Бәрі түсінікті ма?
Егер басқа бөлімдер бойынша сіздерде сұрақтарыңыз болмаса, онда журналды қарастырып өтейік. Мен сұрақ қоюға бола ма, кешіріңіз? Аха, болады. Мына бағана сіз мына профиль бөліміне ана 90-дыққа бөлу туралы айттыңыз ғой. Мысалы, үйірмелерде жартыжылдық қана бойынша болса қалай болады ол жерге? Мысалы, жартыжылдық қана қорытатын мұғалімдер. Бірінші жартыжылдық, екінші жартыжылдық деп. Сіздер ондай кезде 90-ды көрсете берсеңіздер болады, бірақ журналда бізде планы бөлімінде не бар, бағалау түрін өзгерту бар. Осы жерде сіздер просто полугодияны таңдайсыздар. Көріп тұр, Аха, полугодияны таңдайсыздар. Сосын қандай жүйе бойынша бағалайсыздар, соны таңдайсыздар да сақтай бересіздер. Жаңағы жерде 90-ды көрсетуіміз керек па міндетті түрде? Міндетті түрде емес. Егер сіздерде қандай да бір ерекшеліктер болса, сондай жағдайда ғана. Жақсы. Сонда сіздерде барлық пәндер бойынша тек қана жарты жылдық қана ма? Иә. Бәрі бойынша, иә? Ондай жағдайда да сіздер примерно 90-дық қылып қоя беріңіздер, сосын журналда бағалау түрінде жарты жылдықты таңдаңыздар болды. Рахмет. Сұрақтарыңыз бар ма? Жаңа едарым бойынша журналға көшпес бұрын сұрақтарыңыз болса қарастырып өтейік. Жақсы, ондай жағдайда журналға көшейік. Бізде журналда қазір период обучения деген бөлім қосылды, фильтр. Осы жерде біз былтырғы журналды көре аламыз. Яғни былтырғы тағайындауларды, былтырғы толтырылған бағаларды көре аламыз 2022-2023-ге ауысып. Және жаңа оқу жылындағы кезеңді таңдасақ, жаңа оқу жылындағы тағайындауларды көре аламыз. Журналда, яғни бізде жоспарлар бөлімінде әдеттегідей бірінші жоспар қосамыз. Ол үшін жоспарлар бөліміне кіреміз, тағайындаулардың ішінде қажетті тағайындауды таңдаймыз. Мысалға, бұл жерде бізде кезең бойынша сабақты қосу мүмкіндігі бар. Яғни, бұрын біз бір сабақтан ғана қосатын болсақ, қазір жалпы кезең бойынша қоса беруге болады. Егер сабақты біртіндеп қосатын болсақ, яғни бұл қазір қарастырылып жатқан групповой сразу қарайық. Мысалға, бір сабақтан қосатын болсақ, сабақ қосу, сабақтың басталу уақытын көрсетеміз, сабақтың аяқталу уақытын көрсетеміз, қай күнге қосамыз, мысалы, бірінші қыркүйекке қосатын болсақ, сосын тақырыбын қоямыз. Тақырыбын қоямыз және описаниеға қажетті болса жазасыздар. Әдетте кейбір мекемелер поурочный жазады бізде описание бөліміне. Сосын сақтаймыз. Осылайша бізге сабақты бір сабақтан ғана қосуға болады. Бұл жерде бізде сабақ осылай көрсетіп тұрады. Бір сабақ, уақыты және тақырыбы. Сондай-ақ кезеңмен бірден қосса болады. 1.90-ға немесе бүкіл оқу жылына егер сіздерде уже оқыту уақыты белгіленген болса, сіздерге мысалға егерден бірінші қыркүйектен немесе 2.90-да нешесі. Мысалға бірінші қыркүйектен, бұл жақта бірінші 90-да мен жаңа қосқан, сол себепте екінші 90-ға қосуды көрсетейін. Мысалға қосамыз. Бір айды таңдадық, кезең бір ай бойынша біз қосатын болсақ, және қандай уақытта болады.
немесе 1 жылға бірден қоссаңыз болады. Өздеріңіздің еріктеріне байланысты. Жылдың басынан аяғына дейін егер расписаниеңіз бәрі бекітілген болса, сіздер жыл бойына сабақты қосуға мүмкіндік бар. Немесе 1.90-дап қосуға болады. Кезеңді таңдайсыздар, сізге қажетті кезеңді. Сосын қай уақытта сіздерде сабақ болады. Мысалы, дүйсенбі және жұма күні деп мысалға, иә. Осы күндерге сабақ қосамыз. Яғни уақытын көрсетесіздер, нешеде сабақ болады, басталады. Мысалға 10:00-ден 10:45-ге дейін уақытын көрсетесіздер. Сақтайсыздар. Егер бір күнде 2 сабақ болатын болса, бірден 2 сабақ қосса болады. Екі сабақ қостық, и жұма күнге 15:00-ден 15:45-ге дейін. Осылайша қосамызда сақтау батырмасын басамыз. Яғни бізге осы қараша айына таңдаған кезең бойынша бізге сабақтар қосылады. Сабақтар қосылғанда бізде осылай қосылады. Яғни бір сабақ қосылған болса, бір сабақ, яғни и уақыты көрсетіледі. 2 сабақ болған болса, бізде 2 сабақ және басталу және аяқталу уақыттары көрсетіледі. Бұл жерде біз осы сабақты басып, тақырыбын енгізуге болады. Яғни оқу күндері, сағаттары осылай бізде бір айға толығымен көрсетіліп шығады. Қай күндерді белгіледік, сол күндерге сабақтар қосылады. 2 сабақ болатын күні 2 сабақ осылай шығады, уақытымен көрсетіліп, 1 сабақ болған күні бізде 1 сабақ уақытымен көрсетіледі. Яғни осы жерде бірінші сабақ тақырыбы қандай болады, енгізуге болады, яғни редактированиен басу арқылы тақырыпты енгізесіздер және сақтайсыздар. Яғни мына жерде бірінші сабақ, өткізілу уақыты және тақырыбы. Дәл осылай екінші сабақты редактирование арқылы тақырыбын қосамыз және сақтаймыз. Сол кезде бізде тақырыбы және уақыты шығып отырады. Бұл жерде, яғни сіздерге сіз қосқан период бойынша күндер және уақытымен қосылып шығады. Сол қойылған уақытқа күндерге сіздер кіріп тақырыптарды қойып шығу керек болады. Сосын журналға кірген кезде сіздерде осындай түрде тұрады. Яғни сіздердің қосқан сабақтарыңыз бір күнде 1 сабақ болса, бізде 1 сабақ, баға қоюға мүмкіндігі бар, мысалға бағаларыңызды қоя бересіздер. Bir күнде 2 сабақ болатын болса, бізде кішкене интерфейс өзгерді. Bir күн, яғни дата, 4 күні 2 сабақ, бірінші және екінші сабақ. Бірінші және екінші сабақта сіздер бағаларыңызды қойып шыға аласыздар. Мысалы, осылай. Негізі тағы да бізде журналда тағы да толықтырулар жүргізілетін болады. Жаңа интерфейс болады, бұл жерде сабақ кестесі өзгертіледі. Ол жақын арада қолжетімді болады. Біз ойлаймыз, сентябрьдің бас жағында
Ол жаңа журнал қалай қолжетімді болады? Біз тағы да чатта алдын ала хабарлап, жаңа журнал бойынша толықтай ауқымды сабақ жүргізетін боламыз. Бұл жерде журналды толық қарастырамыз. Ол жерде, получается, бізде журналды жаңағы біріккен сабақтар, яғни екі топқа бір мұғалім сабақ беретін болса, сабақты біріктіру қарастырылған, немесе уплотнение дейді ғой, тығыздалма, уплотнение, мысалы бір күнде мереке болатын болса, сол күннің сабағын ауыстырып, басқа күні қосып өткізу бәрі қарастырылған. Сол жаңа журналды, жаңартылған журналды күтіңіздер, жақын арада қолжетімді болады. Сол кезде біз оны толықтай түсіндіріп өтетін боламыз. Әзірше осы. Сұрақтарыңыз болса, Саламатсыз ба? Иә, саламатсыз ба? Біз сурет мектебінен жаңағы журналда бізде кейбір предметтер 4 сағаттан болады. 4 сағатқа біз жаңағы Б әрпін бар деген жаңағы қоюымыз керек па, жоқ қойуға да бола ма? Бірақ баға қою керек. Бізде былтыр 4 сабаққа жаңағы Б деп каждый неге плюсқа басып сөйтіп қоятынбыз. Ол солай қала ма? Ыңғайсыздау болатын кішкене. 4 сабақ. Сіздер бумажный журналда 4 сабақты белгілемейсіздер ма? 4-інде белгілемейміз. Біз жаңағы ең артына бағасын қоямыз, болды мысалы. Ал былтыр бізге каждый жаңағы клеткаға Б бағасы Б деген сияқты солай қойдық. Бізде мысалы бір сурет сабағы 4 рет болады, 3 рет болады бір күнде. 3 плюс тұрады да, мысалы үшеуіне де жаңа қойып шығуымыз керек. Болды деген сияқты. Негізі журнал жаңартылады деп қой. Сол жерде негізі баға қою және журнал толтыру жеңілдетіледі. Сол журнал жаңадан қыркүйектің бас жағында мүмкін сол сабақ болады. Сол жерде баға қою, отметка қою түрі вообще жеңілдеу болады. Соны күтіңіздер. Былтырғыдай әр плюсқа басып ондай қажет болмайды. Прям расписание бөлімінде, сол жерде сразу баға қоюға болады, сабақ жүргізуге болады. Сондай ауқымды журнал, жеңілдетілген интерактивті журнал болады. Сол жерде сіздің сұрағыңыз жеңіл шешіледі деп ойлаймын. Жақсы, рахмет. Тағы сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар, өйткені бізде 15:00-де тағы да бізде оқыту болады. Сол себептен бір 10 минуттың ішінде сұрақтарыңыз болса талқылап өтейік. Менде мынандай сұрақ айтарым. Мысалы, қолөнер бойынша мен жаңағындай сіз айтқандай группа ашып, жаңа оқу жылына балаларды көшірем ғой. Мен бос орынды сол жерден көрсетем бе, жаңа группа ашқан тобында көрсетем бе? Бос орынды? Бос орынды жаңа оқу жылына, ол үйірме бойынша ғой, үйірме бойынша болса, сіз жаңа оқу жылында, 23-24 оқу жылында топты ашасыз, сол жерде бос орындар көрсетесіз, көшетін бала болса көшіресіз. Мысалға да сіз 15 орын көрсеттіңіз, былтырғы оқу жылынан 5 бала көшті, сізде 10 бос орын болады деген сияқты. Енді қараңызшы, мысалы менде бір группада 20 бала. Мен онда енді жаңа бір группаны екіге бөлем ғой, таңертеңгі ауысым, түстен кейінгі ауысым. Бірінші группа, бірінші А группа деп бөлем. Мысалы енді бірінші А группаға менде мысалы бала жетіспейді. Соны мен ана общий жаңағы секция кружки бөлімде көрсетіп қоям ба, ол бала группада көрсетесіз. Прям топта көрсетесіз. Топта көрсетемін, мен мұғалімнің аты жазылған топ, мұғалімнің аты ол жерде жазылып тұру керек, иә? Добавить назначение жасағанда мұғалімнің атын тоже көрсетемін ғой группада, солай ма? Назначение жасағанда көрсетесіз оны, мұғалімнің атына. Жақсы.
иә, сосын чатқа осы жерде зумда чатқа жазуларыңызды сұраймыз. Қай мекемелер оқыту сабаққа қатысты? Қандай мекемеден, кім, фамилия, аты жөндеріңізді және мекеме атауын жазып өтсеңіздер. Өтініш. Әріптестер, чатқа қандай мекеме, аты жөндеріңізді жазып жіберулеріңізді сұраймыз. Бізде мысалы тағы да бір сұрақ, бізде мынандай мысалы мындай проблема болып тұр. Біз әлі мектептердің ауысымдарын білмей жатырмыз. Оларды жаңағы бірінші топ, бірінші А топ деп бөле алмай жатырмыз. Өйткені ертең ол журналда көрсетілу керек қой. Мысалы бірінші тобымыз бізде таңертең оқитын болса, бірінші А тобымыз түстен кейін оқу керек. Біз соны қазір уақытта соны көрсете алмай, ауыстыра алмай отырмыз. Бәрін бір топ қылып жібереміз ба, жоқ әлде оны бөле аламыз ба, соны білмей отырмыз, соны не істеуге болады? Өйткені мектептің әлі белгісіз болып тұр. Кружокты айтасыз ба? Иә, кружокта специальностьта, мысалы специальностьта бізде ИЗО бар ғой, топпен оқитын. Соларды да тоже бөле алмай отырмыз. Қараңыз енді, Құралаша Нина, бұл жерде біз, сіз қазір расписание белгісіз болса, біз қалай әрекет етеміз? Сіз топтарға қабылдай беріңіз, сосын олардың расписаниесі қашан тағайындалады, толық уже нақты болады. Сол кезде сіз группадан группаға перекидывать етуге мүмкіндік бар ғой. Карточка ученика, қай ауысымға ауыстырасыз, өзіңіз топтан топқа, кружок шеңберінде, например, бір топтан екінші топқа ауыстыра аласыз. Специальность бойынша да сіз, например, мысалға, ол қалай, тоже бірінші группалар құрастыр ол специальностьта, иә? Сол группада тоже жаңа сабақта көрсетілді, иә? Ауыстыру мүмкіндігі бар. Бір топтан екінші топқа, именно мен еще мысал ретінде ауысымды айттым да, или вообще бала басқа топқа ауысады. Сол кезде топтар бөліміне кірсеңіз, топты ашсаңыз, ішінде оқушының қасында оны отчислить оқудан шығару, топтан шығарып тастау мүмкіндігі бар. Басқа топқа ауыстыру мүмкіндігі бар, және мүлдем топтан жою мүмкіндігі бар. Жақсы. Тағы да кім жазған жоқ, чатқа жазуларыңызды өтінеміз. 3-4 минут уақытымыз бар, сұрақтарыңыз бар болса қойсаңыздар болады. Қарлашқа Нина, сіз жазбапсыз, чатта жазасаңыз мекемені. Дариға бала тіркеген жоқ па, иә? Жақсы, онда әріптестер, назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар. Сау болыңыз.